Сәлем достар, сіздермен Бекзат және менің арнама қош келдіңдер. Бүгінгі видео көптен күткен сұрақ-жауап деген видео. Және бүгінгі видеода сіздердің қойған сұрақтарыңызға жауап беремін. Және кімнің сұрағы бұл видеода болмай қалды, кешірім сұраймын, өйткені бұл видеоның екінші бөлімі болады. Сол кезде мен жауап бере, яғни үшінші, төртінші бөлім болады. Сол кезде мен сіздердің сұрақтарыңызға жауап беретін боламын. Олай болса, кеттік. Және бүгін менен ештеңе байқаған жоқсыздар ма? Егер де байқасаңыздар, оны комментарияға жазып кетіңіздер. Ең алғашқы сұрақ The Psycho арнасынан келді. Қандай ағылшынша әнді жақсы көресің? Мен қазіргі уақытта екі ағылшынша әнді жақсы көремін. Қазір осы жерлерде болады. Let's fall in love for the night and forget in the morning. You need to pick me up. Smile is beaming, my skin is gleaming. The way it shine, I know you seen it. Видео түсіруді ютубқа салуды нешінші жылда бастадың? Видео түсіруді мен 2015 жылы бастадым, ал ютубқа салуды 2016 жылы. Сүйікті түсің қандай? Менің сүйікті түсім жоқ, яғни менің бір ғана сүйікті түсім жоқ, ол сары, көк, пастельный цвета, яғни бирюзовый, мятный, персиковый, серый, қоңыр, осындай цветтер жақсы көремін. Алдағы уақытта мақсатым каналымды дамыту. The Psycho арнасына сәлем. Келесі сұрақ Жанерке Лайк арнасынан келді. Мектепте кімнің қасында отырасың? Досымның қасында отырамын. Сенде iPhone X болса не істейсің? Әрине мен оны сатып жіберемін және қалған ақшасына өзімнің ютубқа керек заттарымды алатын боламын. Өйткені өзімде де ұялы телефон бар. Мысығың бар ма? Мысығым жоқ. Осыдан бір жыл бойы менде мысық жоқ. Өйткені мен мысық алғым келеді, бірақ обычный мысық емес, яғни породистый 100 мың, 50 мың, 30 мың теңге тұратын. Бірақ оны мен ақшам болса да алмайтын шығармын, өйткені маған рұқсат бермейді. Елес көрдің ба? Елесті көрген жоқпын. Конечно. Слайм ұнай ма? Баяғыда ұнайтын, ал қазір ұнамайды. Топ-5 любимый фильміңді айтшы. Менің топ-5 любимый фильмім жоқ, айтып өткендей, менің любимый өлеңім жоқ, менің любимый кином жоқ, менің любимый тамағым жоқ. Өткені мен бір ғана затты жақсы көрмеймін, өткені мен барлығын жақсы көремін. Бірақ мен сендерге кеңес беретін кином ол Птичий короб деп аталады, яғни осы жылда көрген ең күшті кином. Өскенде кім болғым келеді? Мен өскенде пилот болғым келді және бортпроводник болғым келді, бірақ оған көп заттар керек, сондықтан мен вряд ли бортпроводник немесе пилот бола аламын. Кім болатынымды әлі ойластырған жоқпын. Қай қалаға баруды қатты армандайсың? Алматы, Астана, Қазақстанның барлық қалаларына баруды армандаймын. Ал егер шетел болса, онда, конечно же, Американың барлық қалаларына, штаттарына баруды армандаймын. Кальян или вейп шегіп көрдің ба? Жоқ, шегіп көрген жоқпын, но хотелось бы. Ойнап айтамын. Өлгім келеді деген ойың болды ма? Дәрі ішіп, қолын кесіп. Ондай ойым болды, және мен оны ойлағаным үшін өкінемін, өйткені өмірлеріңізді бағалаңыздар, тіпті біз былай аман-есен түсіріп, видео қарап, далада ойнап жүргендеріміз үшін қуануымыз керек, өйткені басқа адамдар тіпті видео көру, тіпті қарапайым далаға шығу, кітап оқу деген істер істей алмайды. Сондықтан біз өте бақытты және бай адамдармыз, өйткені біздің 12 мүшелеріміз жақсы істейді. Өмірден түңіліп жүрсең, онда басқа адамдардың қайғысына ортақ бол, және өзіңнен, былайша айтқанда, өзіңнен төмен адамды көргенде сен өзің жоғары сезінесің және қолыңда бар затты бағалайсың. Сондықтан өздеріңізді, өмірлеріңізді бағалаңыздар. Келесі сұрақ, сабақты нешеге оқисың? Мен сабақты барлығын почти 5-ке оқимын, тек қана алгебра, геометрия, физика, химияны ғана 4-ке. Келесі сұрақ, 2-ші тоқсанды нешемен аяқтадың? Барлық сабақты 5-пен, тек қана айтып өткенде 4 сабақты 4-пен. Сүйікті пәнің қандай? Менің мектептегі жалғыз сүйікті пәнім ол ағылшын, ал 9-шы сыныпқа дейін мен сүйікті пәндерім география, биология болған. Ал одан кейін мен биология мен географияға жыным келеді, өйткені олар қиындап кетті. География енді оңайлау, ал биология енді. Отбасыңда қатты кімді жақсы көресің? Бәрін. Вызапрет түсіресің, вызапрет түсірмейтін шығармыз. Аружан мен Кәусар, сәлем. Сұрақ Назерке шоудан келді. Өміріңде физика сабағында 5 алып көрдің бе? Әрине. Мен 9-шы сыныпта бізге физикадан жаңа апай берді. Мен алдағы видеоларымда білесіздер ол қандай апай екенін. Және алдында, яғни 1-ші май 2-ші тоқсанда бақылау жаздық. Мен ол кезде тіпті 4 алам деп ойлаған жоқпын. Яғни тек қана 3-ке үміттеніп отырдым. Сол кезде сыныпта біздің бақылауымыздың бағасын айтып отқанда мен 5 алыппын. Үйті жалғыз мен 5 алып қоймай, бүкіл сынып бойынша жалғыз мен ғана 5 алдым. Яғни үздіктер, қалай аттестатқа үміткерлерді 4 алған, ал жалғыз мен 5 алдым. Бірақ одан кейін 3 алдым, сөйтіп кетті. Алда қандай челленджді түсіресің? Әрине су ішіп қоймам. Бірақ ол мен ойланатын сұрақ, мен әлі қандай челленджді түсіретінін білмеймін. Назерке шоу арнасына сәлем.
Келесі ең соңғы сұрақ The Әсел арнасынан келді. Пульт қолыңда тұрып іздеп жүрген кезің болды ма? Әрине болды. Сен тақырбас кезің бар ма? Жоқ, мен тақырбас кезім жоқ, және мен өмірімде тақырбас болып көрген жоқ шығармын, өткен кішкентай кезімде есімде жоқ. Қараң бөлмеден затыңды алып жүгіріп шықтың ба? Әрине ондай болды кішкентай кезімде, және қазір де сондаймын. Сені Қазақстаннан қуып жіберсе қайда баратын едің? Әрине Америка, шетелге баратын едім. The Әсел арнасына сәлем. Достар, мінекей бүгінгі сұрақтардың барлығы бітті. Сендерге осы видеоны дейін ойдап. Видеоны тұрған белгісін басып, менің арнама тіркеліп, колокольчикті басып кетуді ұмытпамын. Егер де сенің қандай да бір өзіңді толғанып жүрген, қоя алмай жүрген сұрағың болса, комментарийға жаз. Мен оған міндетті түрде жауап беретін боламын. Тек қана адекватный сұрақтар жазыңыз, мынандай және мынандай сұрақтар жазбай. Және егер осындай жаман сұрақтар жазатын адамдардың арнасын сразу заблокировать етіп тастаймын. Және барлықтарыңыз жақсы. Осы видеода 100 лайк жинап көрейік. Аяғына дейін қараңдарыңыз үшін рахмет.